Десек те бүгін әлді бір сынап қал. Жұмада бастап жауған ақ жауындай төгейін таңдайымнан жыр шумақтар. Нөсерлеп жер айызын қандырғандай бұл Ринат болған жайды қылсын ақпар. Жақында телеарнаның барлығынан елбасы ерлік қылды ыршып ақтар. Көрерменнің сұрағына жауап берді дегендей мені де бір шын сынақ қал. Бірақ бір шалдар ауылына шақырды да талай істер айтылды жыршы мақтар. Бәрі де сылап сипап сөйлей салды, лаулай алмай қалды ғой шыншыл оттар. Қаншама звондап ем ала алмадым, телефон дегенің бір қырсық ақ дәл. Мен түгіл бүкіл Семей жете алмапты, сонан соң деді маған бір сыр ақтар. Елімнің көкейінде қалып қойған, әлі де қойылмаған мың сұрақ бар ай. Айтылмай қалған мың сұрақ көкірегімді кернейді. Шырылдатсам шындықты, мынау жұрт қалай сенбейді. Қазақстан бай болғанмен қызығын қазақ көрмейді. Шалқиды шала қазақтар, ал қара қазақ терлейді. Елімдегі көп кемісті елбасым қашан жөндейді. 200 мың теңге айлықты прокурор сотқа бергенше, мұғалім менен дәрігер, көп балалы ата аналар соларға неге бермейді? Байытқан менен шендіні, одан ештеңе өнбейді. Ал мұғалімдер алатын 10 мың теңге айлыққа әкімдер киген тондардың бір түймесі де келмейді. Дәрігерлердің айлығы қайыршылардың 5 күндік табысы менен теңдейді. Осының бәрін ескермей біздің ел қайтып өрлейді. Бастық біткенге бәрібір қаншама айлық берсең де жымқырып жүріп жем жейді. Оларға тіпті бір тиын бермей қойсаң да өлмейді. Елді басқарған ағалар осыны неге көрмейді? Жандары жүдеп жабыққан тарыққандарға нарықтан неліктен көңіл бөлмейді? Ашындырмасын халықты бір күні жұртта қой дейді. 70 жыл көнген қорлыққа зорлыққа енді көнбейді. Уай айлайын. Жалғанға жаным менің құмар емес, мен әлі тілім үшін қылам егес. 13-ке толса дағы бозбал елім, дұрыстап оның тілі шығар емес. Қытайша сайрап жүрген қазақтарға қастерлі ана тілі жұғар емес. Қазақтың тілі жылап жатқандығын тас бауыр қаны жоқтар ұғар емес. Жақында бір заң шықты сұры жаман, қылатын болашақты сірә делес. Үш тілді қатар білсін депті үкімет, болып тұр біздер үшін бұда белес. Қалжырап жатса дағы қазақ тілі, тоқпағы жоғарының тынар емес. Туасап жаттайтындай жаны қалмай ағылшын орыс тілі құран емес. Бірнеше тіл сыйдырар бір ауызға, қазақтар қарашы бар жылан емес. Ал енді Мұхтар ай мен біраз арқаңды сенің байқайын, қазақтың кең даласын өлеңнің шолып ай қайтайын. Айт десең тағы да Мұхтарым, Аралымды да айтайын, Семейімді де айтайын. Ей, бұл елдің талай ай даласы, экологияның аумағы, қаптап кеткен дерттерден бойымызда зардап қаулады. Біреуге бұл да ғой пайдалы, денсаулығымен ай адамның жасап отыр ай сауданы. Ауырған ағайындарды 6000 соммен алдады, талай шенеунік ағалары бұдан да пайда қармады. Адам құқығын ай қорғайтын болса да қанша заңдары түк қыла алмай отыр ғой инвалидный үкіметтің заңдарының тармағы. Іліп алды ғой қазақты